Елордада шығын шығармай, алғашқы жарна жинамай-ақ баспаналы болуға болады. Былтыр біраз отбасы осындай жолмен үй алды, биылда жап жаңа пәтерлер үлестіріліп жатыр. Бағдарламаға қатысу үшін не істеу керек, бүгін осы жөнінде айтамыз бұл домофон. Жалдамалы пәтерлер көп балалы отбасыларға беріледі. Алдымен тұрғын үй кезегіне тұру керек, Елорданың өзінде кезегін күтіп жүрген 49 мыңға жуық адам бар екен. Соның 5200-і көп балалы аналар. Осы жылы біз 2 конкурс жарияладық көп балалы санатына. Яғни бірінші конкурста 3 бөлмелі, 4 бөлмелі 92 пәтер берілген болатын. Қазір әлінгі дейін жүргізіліп жатқан өтініштерді әлі қабылдап жатырмыз. 285 пәтерге көп балалы отбасы санатына сатып алып құнсыз жалдамалы пәтер. Осыған дейін беріліп келді ғой, сонда түсінген бойынша әлде бұл биыл ғана басталған жолдама? Тек қана осы 2021 жылда басталған бағдарламалар бойынша көп балалы отбасылар санатына. Яғни нақты осыншама көлемде болады деп айта алмаймын, себебі ол бізден ғана байланысты емес, ол тұрғын үй құрылыс басқармасы бар, олар үйді салып эксплуатацияға енгізіп бізге бергеннен кейін біз бірден конкурс жариялаймыз. Қазіргі күнде 2 конкурс өтіп кетті, 92 пәтерге және 285 пәтерге қазір өтіп жатыр. Егер жылдың аяғына дейін тағы бір көлемді үлгеретін болса, эксплуатацияға енгізіп бізге беретін болса, біз онда жариялайтын боламыз көп балалы отбасылар санатына, тек қана олардың санатына. Одан басқа әлеуметтік жағынан осал топтар санаты бар, оларға бөлек конкурс жүргізіледі. Алжановтар отбасы осыдан бір ай бұрын баспаналы болды. Пәтер кезегіне 2014 жылы тұрған, ол кезде кезек күткендер саны 15 мыңнан асып жығылатын. Бізге баспана қашан бұйырар екен деп сарыла күтіп жүргенде, әкімдіктен ақжолтай ақпар жеткен. Көп балалы отбасыларға жалдамалы пәтерлер үлестіріліп жатыр дегенді естігенде, бөркімізді аспан қаттық дейді. Сөйтіп бірден 3 бөлмелі пәтерге ие болыпты. Тар емес, аумағы 77 шаршы метр. Ыңғайлы, бәрі жақсы, ремонты бәрі чистовой болып кірдік. Осы тек қана мебельдерді алып жатырмыз. Ремонты бәрі жақсы. Алдағы уақытта жоспарларыңыз, енді сіздерді пәтер кезегінен шығарып тастады ғой. Қосымша қаражат жинап, депозитке ақша жинауға мүмкіндік болған шығар қазір? Мүмкіндік болды, иә, енді басталып жатыр осы. Алла жаса, счет аштық жылстройдан, аздап қалған ақшаны жинап тұрамыз енді. Жақсы, ай сайынғы төлемі қанша бұл жерде? Арендный несі 15 мың арендасы. Жалдау құны 15 мың теңге, сосын оған коммуналдық шығындар қосылады. Коммуналға қосылады, иә. Иә, бір 10-15 мың теңге, сонда 30-40 мың теңге айына. 30-40 мың болып қалады, иә, айына. Қаладан енді 30-40 мың теңгеге 3 бөлмелі пәтер жалдау қиын ғой. Бұл үйлер орталықтан алыс емес. Қоғамдық көліктер қатынайды, маңайда мектеп те, емхана да, бөбекжай да бар. Сондықтан алысқа барып сабылмайды. Бірақ әу баста пәтер кезегіне тұру үшін табан тоздыруға тура келген. Қандай құжаттар жинап едіңіздер бағдарламаға қатысу үшін? Бүкіл балалардың өзіміздің документтеріміз, тағы да атымызда ешқандай недвижимость жоқ деген документ, сосын айлық есеп, екеуміздің айлығымыз, табыстарымыз, жаңағы көпбалалы нені, көпбалалы документ, книжканың копиясы сол. Көпбалалы ана екеніңіздер аты екеніңіздер? Иә, пропискамыз, және де Астанадағы пропискамыз 3 жылдан кем болмау керек сол документ. Тұрақты прописка анасы мен балалары бір жерде болу керек. Құжаттарды жинау ұзақ уақыт кеткен жоқ болған? Бір айдың көлемінде жинадым. Ол кезде электронный жоқ еді ғой. Бәрін соңға, сосын горсовезге өткізетін. Ал қазір құжат жинау қиямет қайым емес. Барлығын онлайн түрде тапсыруға болады. Тұрғын үй кезегіне тұру да, әкімдік ұсынып отырған бағдарламаға қатысу да жеңілдетілген. Арманай, өтінішті онлайн қалай беруге болады? Қатысу жылфонд.кз сайт порталына кіру керек. Бұнда өтініштерді қабылдау, сатып алу құнсыз жалға берілетін тұрғын үй көп балалы отбасылар санаты үшін осыған басамыз. Сосын мында бағдарлама жайлы маңызды ақпарат, бағдарлама шарттары, құжаттар тізімі, жиі қойылатын сұрақтар барлығы жазылған. Өтінішті беру үшін осында кіреміз. Бірінші нұсқаулықпен танысып аламыз, қалай толтыру керек екенін. Нұсқаулығы бар ғой. Осында жазылған міне кірген кезде. Бірінші адамның енін жазамыз. Жеке идентификациялық нөмірін енгізгеннен кейін.
тексеруді басамыз. Мысалы, егер сіз тұрғын үй кезеңде жоқ болсаңыз, онда сіз осылай шығады. Тиісті сана тізімде жоқсыз деп. Алайда бар болсаңыз, онда сіздің ақпаратыңыз шығады, яғни толық аты жөніңіз. Ал бұл ақпаратты өзіңіз толтырасыз. Нөміріңізді, міндетті түрде электрондық поштаңызды. Бұл жерде тоқтаңыз. Мекен жайын толтыру керек, телефон нөмірі және... Поштаны. Аға, имейл. Себебі осы өтініштің электронды түрде бланкы сіздің поштаңызға келеді. Ал бұрын кейін өткен кезде бағдарлама бойынша SMS телефонға келеді. Сондықтан бұл ақпаратты қате толтыруға болмайды. Жақсы, келесі қадам. Отбасы құрамын толтырады, яғни туу туралы куәліктерін салады, немесе некені бұзу, қайтыс болу туралы, неке қию туралы куәлікті қосады, үйленген үйленбеген жайлы ақпаратты қояды. Сосын мында аты жөн жұбайының жазады, сосын бұнда бағдарлама бойынша жәнегі құжаттарды тіркейді. Жалдамалы пәтерлерді сатып алуға болмайды, яғни жеке адамдардың атына өтпейді. Бірақ мұндай үйлерде өмірінің соңына дейін тұруға болады. Тек әрбір 5 жыл сайын келісім шартты ұзартып отыру керек. Осы барлық өтініш тапсырған адамдардың арасында біз іріктеуді тұрғын үй кезегінде тұрған уақыты бойынша жүргіземіз. Яғни осы 285 пәтерге 1000 мысалы өтініш түсетін болса, кезекте ертерек тұрған адамдардың өтуге мүмкіншілігі көбірек болады. Кім кезекте бірінші тұр, соған яғни бірінші беріледі. Ол жерде бала саны есепке алынбайды ғой? Жоқ, бала саны есепке алынбайды. Бала саны тек қана отбасы, яғни көлемі, менің пәтердің көлеміне тікелей байланысты. Яғни біреуге 4 бөлмелі беру мүмкін, біреуге 3 бөлмелі беру мүмкін. Алайда бұл жарияланып жатқан конкурс қазір тек 2 бөлмелі пәтерлер бұнда. Көп балалы отбасылар бұл жобаға қуана қатысып жатыр дейді. Кемінде 1000 адам үмітті болады. Бірақ тұрғын үй қорындағы қызметкерлер оларды іріктейді, сөйтіп барлық талапқа сай келгендерін таңдап алады. Шарттың талаптары бойынша олар бұл үйді квартиранттарға тапсыруға құқығы жоқ. Және де бұл үйде тұрып жатқан кезде олардың атында мүлік болмау керек. Және де ай сайынғы аренданы осы төлеп отыру керек. Яғни 6 айдан көп төлем жасамайтын болса, және де квартиранттар кіргізетін болса, немесе атында мүлік болатын болса, онда біз шартты олармен бұзуға құқығымыз бар. Қалған жағдайдың барлығында олар тұрып, егер де балалары атына кейін жазып, бұл үйде өмір сүре бере алады. Тағы бір сұрақ. Жалдамалы пәтер алған көпбалалы отбасы басқа мемлекеттік бағдарламаларға қатыса алмай ма? Сатып алу құқығы жалдамалы пәтер алғаннан кейін біз оны тұрғын үй кезегінен шығарамыз. Себебі ол пәтер алды деп есептелінеді. Себебі қазір күнде тұрғын үй қорынан тек қана сатып алу құқығынсыз жалдамалы пәтер беріледі. Яғни одан басқа тек қана кредиттік бағдарламалар бар. Жалдамалы пәтерлер жаңадан салынған үйлерден беріледі. Сырланған, іші әктелген. Тек жиһаздарын алып келіп тұра береді. Егер әлгі отбасы белгілі бір уақыттан кейін азын-аулақ ақша жинап, басқа бағдарламаларға қатысамын десе, онда бұл пәтерлерді босатып беру керек. Пәтерді негізі өз еркімен бас тартып, белгілі бір уақыттан кейін басқа жаққа қоныстануына болады. Ондай кезде сіздер қабылдап аласыздар ғой әлгі пәтерді. Қандай күйінде болу керек пәтер? Әрине, жөндеп беру керек қой, иә? Әрине, біз пәтерді қабылдаймыз. Егер де тұрып жатып, өз пәтерін алатын болса, қайтарып жататын болса, не бойынша негізгі талаптар ол үйдің несі ішіндегі қандай күйде емес, оның қарыздары болмау керек. Коммуналдық төлемдер бойынша, аренда бойынша. Ал енді ішкі жақтарын олай қатты қарастырмайды. Себебі бұл мемлекеттің тарапында тұрған үй ғой, бұл адамның несінде емес. Егер де әрине планировкасын өзгертіп, бірдеме өзгерістер жасаған болса, онда міндетті ол қайтадан қалпына келтіруге, ол планировканы өзгертуге құқығы жоқ. Ал енді ішкі ремонттар бойынша бізде қабылдайды, ондай тексеріс жүргізетін бізде не жоқ. Бірнеше санат деп қалдыңыз ғой. Біз көпбалалы отбасыларды айттық, тағы да кімдерге берілуі мүмкін жалдамалы пәтерлер? Жалдамалы пәтер негізінде 3 санатқа беріледі. Ол көпбалалы отбасыларға, жетім балаларға және әлеуметтік жағынан осал топтарға. Әлеуметтік жағынан осал топтарға бірнеше санаттар кіреді бізде. Оларға жатады толық емес отбасылар, бірінші екінші топ мүгедектер, мүгедек баласы бар отбасылар, зейнеткерлер және тағы да басқа 10 санат бар бұның ішінде. Елордада пәтер кезегінде тұрғандар саны азайып жатыр деуге келмейді. Жылына қанша адам баспаналы болса, сонша адам үйлі болуға үміттілердің қатарына қосылады. Бүгінде біраз отбасы бөтен адамдардың босағасын жағалап жүр. Асай мүсейін арқалап пәтерден пәтерге көшіп жүргендері қаншама. Міне сондай жандар осы бағдарламаға қатысып шаңырақтарын шаттыққа бөлей алады.